Шымбұлтқа бағасы шарықтап тұр. Әлеуметтік тағамның бұл түрі күнделікті қолданыста. Жергілікті Рамазан құс фабрикасының өнімі супермаркет жерлері мен дүкен сөрелерінде тез өтіп кетіп жатыр. Кәсіпорын жылына 180 миллион жұмыртқа шығарса, оның тек 30% ғана Ақтөбе нарығына арналған, 70% кәсіпорын экспорттап отыр. Қазір таңда 180 миллион жұмыртқа жылына өндіріп жатыр. Қанша пайызы қалады дейсіз ба? Қазіргі таңда примерно 30% қалады шығар біздерде, қаланың өзінде. Қалғаны иә, сыртқа кеткенде ол Орал, Атырау, Ақтау басқа региондарға кету мүмкін. Жергілікті өнімге қашанда сұраныс жоғары дейді мамандар, алайда жергілікті кәсіпорындар оны қанағаттандыруға қауқарсыз. Ақтөбелік жұмыртқа көрші Атырау, Ақтау мен Батыс Қазақстан облыстарында сатылып жатыр. Рамазан серіктестігі бірінші санаттағы жұмыртқасын 52-54 теңгеден сатады. Қазір маусым, жазда жұмыртқа арзандайды деп уәде берді кәсіпорын басшысы. Ол сатып алушы мен сатушының, яғни птиц фабрика мен көтерме сатумен сатып алушылармен арасындағы контрактылық неге байланысты болады жаңағы. Ол разный болуы мүмкін цена. Бірінші санат 52 теңгеден 54 теңгеге дейін сондай аралықта болуы мүмкін. Жазда түседі цена, иә, арзандайды. Жергілікті өнімнен бөлек Қостанай облысына келген жұмыртқаның бағасы супермаркет желілерін 638 теңгеден сатылуда. Ендігі кезекте шетелдік жұмыртқа өнімін сату тоқтатылады. Бұл мақсат ішкі өнімді көтеру үшін қолданылмақ. Жергілікті тұрғындар жұмыртқаны күнде қолданылатын болғасы арзандатудан сұратуда. Иә, осы қандай жұмыртқа таңдайсыз? Қайда аласыз? Қаншадан? Деревенский таңдаймыз. Самый лучший, первый сорт. Енді, например, бір айға қанша жұмыртқа кетеді сізге? 60 штук алам. Кипичка сосын. Да. Жұмыртқаның бағасы қымбаттап бара жатыр да күннен күн. Жалпы сіз жұмыртқаны көп аласыз ба? Күнде аласыз? Көп аламыз біздер. Күніне деген осындайдың аптасына екеуі кетіп отырады шығып бізде. Жалпы қаншалықты пайыз өсті өткен жылғыған есептегенде? Былтырдан бері ма? Біразға өсті ғой қазір деген баға деген. Былтыр деді 500 сондайдың жуасында еді, қазір 600-ден асып барады. Осын жұмыртқаның қазір деген білмеймін, бұрын шама жұмыртқа ірілеу болатын еді, қазір деген ұсақтап барады вообще жылдан жыл деген. Жалпы шетелдік несін тоқтатып жатыр дейді, жалпы шетел жұмыртқаларын аласыз ба сіз өзіңіз? Оны біз білеміз, шетелдік ма, осы өзіміздікі болса, қаланы Ақтөбенікі ме деймін, по-моему, алатын болса. Рамазан серіктестігі сыртқы нарыққа шығатын кәсіпорын, өйткені мұндағы жұмыртқаның 70% көрші облыстарға экспортталып жатыр. Ақтөбеде құс шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлер жоқтың қасы. Себебі бұл салаға субсидия бөлінбейді, ал құс өсіру ісі қыруар қаржыны талап етеді. Ауыл шаруашылығының басқармасы мамандарының айтуы бойынша балапан сатып аламын деушілерге қолдау бар, тек ниеттілер жоқ. Дастан Антаев, Жасұлан Жұбай, Тәулік.